Елімізде жыл сайын 40 мыңға жуық адам онкологиялық ауруға шалдығады. Өкінішке қарай сүт, безі, тоқ ішек, өкпе және асқазан ішек жолдарының қатерлі ісігі азаймай тұр. Бұл аурумен әлем болып күресу маңызды дейді дәрігерлер. Осыған орай Алматыда The Best of ASCO Қазақстан саммиті өтті. Айта кетейік, ASCO бұл америкалық клиникалық онкология қоғамының ресми лицензияланған бағдарламасы. Онколог дәрігерлерді біріктіре отырып, қатерлі ісікпен күресуді көздейді. Мақсаты зерттеу, білім беру және науқастарға сапалы медициналық көмек көрсетуге бағытталған. Мұндай жиын Орталық Азияда алғаш рет ұйымдастырылды. Қатысушылар екі күн бойы онкология саласындағы соңғы жаңалықтарды талқылайды. Оған ақш, оңтүстік Корея, Испания, Сауд Арабиясы, Грузиядан білікті мамандар шақыртылды. Жаңа дәрілер шығып жатыр дүние жүзінде, таргеттік дәрілер шығып жатыр. Адамдардың өмір сүру ұзақтығын ұлғайтатын ем қолданып жатыр. Соның барлығы ASCO-дан, Америкадан осы Қазақстанға, осы Орталық Азияға жеткізу тақырыбында осы жұмыс істеліп жатыр. Мамолог ретінде әйел адамдарға қандай кеңес берем? Ісіктің алдын алу үшін скрининг қатысу керек. Бізде елімізде 40 пен 70 жастың аралығында әйел адамдар тегін өздерінің поликлиникаларында әр екі жыл сайын маммографияға түсіп тұру керек.